Ақтаудағы қылмыстық атқару жүйесі нөмірі 77-ші мекемесіндегілер бүгін сайлауға қатысып өз таңдауларын жасады. Уақытша қамау изоляторына барып қайтқан әріптесім Сағира Өтепқызының бейне материалында. Таңғы уақыт 6:50 минуттан кейін президент сайлауы басталады. Еліміз бойынша қылмыстық атқару жүйесі нөмір 77-ші мекемесінде бұл сайлаудан тыс қалған жоқ. Қазір мұнда 200-дей адам бар, 126 адам дауыс беруге құқылы. Нөмір 30-шы сайлау учаскелеріне жауаптылар уақытша қамау изоляторындағы азаматтарға саяси науқан ережелерін түсіндіріп, учаске жұмысымен таныстырды. Бүгін 20-шы қараша мемлекетіміз үшін маңызды күн. Осы шарадан біздің де нөмір 77-ші мекеме тыс қалған жоқ сырттай. Қазіргі күні бізде 200-дей адам үстінде отыр. Сол бойынша барлық тиісті деңгейде барлығы өз таңдауларын жасап, сайлауға қатысып жатыр. Сонымен қатар 39 участок бойынша комиссия мүшелері тестенгейде жұмысын жасап, таңғы 7-ден бастап бізде барлық жұмыстар тестенгейде атқарылып жатыр. Сотқа дейінгі тергеудегі азаматтардың ата заңға сәйкес дауыс беру құқықтары бар. Істі болып жатқан тұрғындардың әрқайсысы жеке-жеке таңдауын жасады. Сайлау учаскесіне кірмей тұрып кандидаттармен таныстым. Өзімнің таңдауым жасадым. Бүгін біздің еліміз үшін маңызды күн. Осы елдің азаматы болғаннан кейін мен дауысым деп таңдауымды жасадым. Айта кетейік, Қазақстан Республикасындағы сайлау туралы заңға сәйкес үкімі заңды күшіне енбеген тергеу изоляторындағы ұсталатын кәмелет жасқа толған азаматтардың жалпыға бірдей белсенді сайлауға қатысуға құқығы бар. Сағира Өтепқызы, Ролан Каримбаев, Дидар.